аускультациясы салыстырмалы перкуссия нүктелерімен тыңдалады. Бірінші, бұған үсті ойығы. Дем алыңыз. Дем шығарыңыз. Келесі, төс қырынан 1 см сыртқа бірінші қабырғалық. Екінші қабырғалық парастырынан сызық. Және үшінші қабырғалық бұғана орта сызығымен тыңдаймыз. Бүйірінен ортаңғы қолтық сызығы. Арқасына жауырын үсті ойығы. Дем алыңыз. Жауырын аралық. Жауырын түбінің аймағы. Қорытынды, екі өкпеде бірдей визикулярлы тыныс, қосымша тыныс жолары жоқ.